Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен ешқандай қайнатуды, қуыруды қажет етпейтін жай ғана ет тартқыштан өткізіп, араластырып, баклажкаға немесе шыны ыдыстарға құйып, қыс бойы сақтай беруге болатын, тәбетіңізді ашатын керемет огонектің рецептімен бөліскім келеді. Ол үшін видеоны соңына дейін қарап, міндетті түрде жасап көрсеңіздер болады. Бізге қажетті заттар қызанақ, қызыл тәтті бұрыш, ащы бұрыш, сарымсақ және қалауларыңыз бойынша ас көк. Барлық көкөністерді алдын ала жуып, тазартып, ет тартқыштан өткізу үшін осылай текшелерге кесіп дайындап алатын боламыз. Толық құрамын видеоның төменгі жағындағы описание бөліміне жазып қалдыратын боламын, сол жерден қарап жасап көрсеңіздер болады. Мен осылай ащы бұрыштың 4 данасын пайдаландым. Егер сіздерде тым ащы болғанын қаламасаңыздар, 2 немесе 1 данасын пайдалансаңыздар болады. Енді турап дайындалып тұрған қызанақтарымызды блендермен майдалап езіп алдым. Достар, егер менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, қоңырғыша белгісін басып қоюды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта сіздермен түрлі пайдалы, оңай дайындалатын рецептермен бөлісіп отыратын боламын. Ендігі кезекте қызыл болгар бұрышында дәл осылай блендерге салып, майдалап езіп аламыз. Дайын болған қызыл болгар бұрышын бір ыдысқа салып қоямыз да, сонан соң қызыл бұрыш пен сарымсақты да майдалап аламыз. Жасалу жолы өте оңай, кез келген қою тамақпен жесеңіздер керемет тәбетіңізді ашатын болып шығады. Ал енді қызанақты беті жабылатын бір ыдысқа құйып, үстінен тартылған қызыл болгар бұрышын саламыз. Сонан соң үстінен шамамен 2 ас қасық тұз салдым, жақсылап араластырып тұзын көреміз. Егер тұзы жақсы болса, әрқарай тартылған сарымсақ пен қызыл ащы бұрышты да саламыз. Сонан соң туралған ас көкті салып, жақсылап бір келгі болғанша араластырып аламыз. Содан соң аспириннің мен 5 данасын, яғни 5 таблеткасын пайдаландым. 5 таблетканы майдалап, үстінен қосып, оны да бір келкі болғанша жақсылап араластырып аламын. Байқағандарыңыздай көрінісі өте керемет болып шықты. Иісі деген тәбетті ашады. Енді қақпағын жауып, бір түнге салқын жерге қалдырамыз. Міне осымен біздің огонегіміз дайын болды. Оны әр жерде әртүрлі атайды, бір жерде чертополох, огонек, кобра деп те атайды. Енді оны алдын ала жуып тазартып қойған, осылай томаттан босаған шыны ыдыстарға құйдым. Сіздер егер қаласаңыздар, баклажкаға құйып та сақтай берсеңіздер болады. Байқағандарыңыздай жасалу жолы өте оңай, дәмі деген керемет тәбетті ашатын болып шығады. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Егер видео пайдалы болған болса, лайк басып, пікір қалдыруды да ұмытпаңыздар. Әлеуметтік желі арқылы достарыңызбен бөлісіп, каналымның дамуына өз үлестеріңізді қоссаңыздар болады.